Павлодарда жасөспірімдер төбелесі бір оқушы бас жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Кейіннен анықталғандай 4-ші сынып оқушыларының арасындағы жанжал ойыннан туыпты. Полиция департаменті аталған істің сотқа жіберілгенін мәлімдеп отыр. Ал кәмелет жасына толмаған балалардың ата-аналары әкімшілік жазаға тартылған. Бас жарақатымен түскен кезде жағдайы орташа дәрежеде болғандықтан барлық емдік диагностикалық шаралар өткізілді. Қазіргі таңда баланың жалпы жағдайы қанағаттанарлық, ешқандай шағымдар жоқ, емін толық көлемде алып жатыр.